Алматы облысы Алагөл ауданына қарасты Жұмахан Балапанов ауылының тұрғыны 22 жастағы Мөлдір Жұмаділова қайырымды жандардың көмегіне зәру. Науқас қыздың анасы Эльмира арнамызға қоңырау шалып көмек сұрады. Дерттен деген қыз емдон қабылдау үшін ауылдан арнайы Алматыға келген. Алайда басында баспанасы болмаған соң пәтер жағалап жүр. Тілші Нұрлан Асқарұлының материалы. Мөлдір Жұмаділова 1995 жылы дүниеге келген, 2004 жылы қос жанарына ота жасатқан, ал бір жылдан соң қос бүйрегі сыр берген. Содан бері науқас қыз жасанды жолмен, яғни гемодиализ арқылы ем қабылдауға мәжбүр. Бұл қыздың қазіргі сол жасанды бүйрек аппаратына өте тығыз, былайша айтқанда зависим деп айтсақ та болады осы аппаратқа. Өйткені олсыз ол кісінің өмірі ұзармайды. Осы жасанды бүйрек аппараты арқылы өмір жасын ұзартып отырмыз. Аурудың азабын тартқан Мөлдір жанына батқан дертке бұдан басқа емнің жоқ екендігін жан жүрегімен сезеді. Сол себепті қайсар қыз қиындыққа қайыспай созылмалы аурумен айқасып келеді. Десек те ол анасы екеуінің пәтер жағалап кісі есігін күзетіп жүргендігі жанына бататындығын айтып қамықты. Мен алдына звондап білейін деп едім, әкімнің орын баса алмаған айғалады, мазамды ала бермеші қыз, басымды ұрып кетші бар деп. Мен жай ғана білейін дедім оларды. Маған айтуға қақыс жоқ олар. Менің мақсатым үй алу, бүйрегім жазылып кету. Мамам айтсашы мен жүрегім ауырып кетті. Мөлдірдің туған ауылында жасанды бүйрек арқылы қанды тазартатын медициналық аппарат жоқ. Сондықтан анасымен бірге Алматы облысы Алакөл ауданына қоныс аудару үшін пәтер кезегіне тұрған. Жергілікті билік те науқас қыздың мүшкіл жағдайынан хабардар. Алайда олар ешқандай көмек бере алмайтындықтарын жеткізді. Себебі баспанамен қамтылуы тиіс жандардың тізімінде Мөлдір 808-ші болып тұр. Оның алдында 90 бала тұр. Бірінші топта, екінші топта мүгедек балалар. Мен оларды аттап қалай беремін ол кісіге? Кезегіне сәйкес келеді, кезегіне сәйкес алады. Анасының айтуынша, Мөлдір дүниеге келмей тұрып жолдасы тастап кеткен, сондықтан ол әкенің рахымын сезініп қамқорлығын көрмеген. Енді оның сенгені де сүйінгені де жалғыз анасы. 15-тен бері өзіміздің аудан әкіміне үйге тіркеліп қойғанбыз. Пересадка почкаға көмектесемін деген адамдар болса, жағдай түсінетін, өстіп балама көмек қол үшін созам деген адамдардан да сіздер арқылы көмек сұраймын. Дәрігерлер науқас қызды күн аралатып 4 сағаттан гемодиализ арқылы қанын тазартады. Әйтпесе оның өміріне қауіп төнеді, ал бүйрегін ауыстыру үшін донор табылмаған. Бауыр еті баласы үшін бір бүйрегін беруге анасы келіскен, бірақ денсаулығына байланысты анасының бүйрегі жарамайды. Десек те тағдыр тауқыметін тартқан жандар қиындықты көп көрсе де, жақсылықтан да үмітін үзбейді. Нұрлан Асқарұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мөлдір Жұмаділоваға көмек көрсетемін деген қайырымды жандар болса, экранда көрсетілген мына есепшотқа қаржы аударуына болады.